Қыркүйек айы басталғаннан бері теріскелек тұрғындарға қауырт желіден. Ауа райына қатысты екі мәрте хабарлама келді. Алайда бұндай СМС-тер мен солтүстік қазақстандықтарды таң қалдыра алмайсың. Дегенмен күздің алғашқы айындағы ауа райы қандай болмақ? Бұл сұраққа тілшіміз Эльмира Сәдуақасова жауап іздеп қайтты. Шие, таңқурай мен қарақаттың маусымы артта қалды. Енді бау-бақшада пісіп тұрған алма, алмұрт, картоп пен асқабақты жинайтын кез келді. Саяжайшылар бұл шаруада асығар емес. Алайда қыркүйек айының ауа райы өнімдерді ысырапсыз жинап алу үшін қолайлы бола мекен. Көпшілік қауымды осы сұрақтың мазалап отырғаны рас. Қазір бағбаншыларда еккен өнімдерін жинап алуға асық. Тамыз айында болған суықтан Екатерина Виухованың өсірген алмалары пісіп үлгермей жарылып кетсе керек. Бақшада әлі біраз көкөніс бар. Сондықтан саяжайшы қыркүйек айының жылы болғанын тілейді. Саяжайға барар алдында бір күн бұрын міндетті түрде ауа райын қараймын. Күнде құбылады. Енді қыркүйек айы жылы болғанын қалаймын. Әлі тәтті бұрыш, картоп пен қырыққабатты жинауға жет. Егер күн ашық болса, бұрыш қызарып үлгерер еді. Қыркүйек айындағы ауа райының жақсы болуын тек саяжайшылар ғана емес, барша теріскей өңірі тілейді. Себебі алтын астықты уақытында жинап алуға жет. Бұл үшін ең алдымен күннің ашық болғаны абзал. Ауа райына келетін болсақ, енді жақсы болсын дейм, ашық болсын ауа райы. Уақытында егініміз жиналып, неке өзімізге астығымыз жиналатын болсын. Әніме көмікке комбайнға барам, бейіріне ауа райы, жағдай кішкене қиындау болып тұр. Күн жақсы болды, тілейміз, сенеміз. Синоптик мамандардың болжауы дәл келсе, онда ауаның орташа айлық температурасы 10-11 градус шамасында болмақ. Мәселен, бірінші 10 күндіктің ортасында күндіз 15-20, ал кейін 12-17 градусқа дейін төмендейді. Екінші 10 күндіктің басында ауа температурасы түнде 8-13, кей жерлерде 3 градус жылыға, күндіз 18-25 градус жылыға дейін жоғарылайды. Одан кейін түнде 3-8 жылыға, кей жерлерде 2 градус аязға, күндіз 10-15, кей жерлерде 18 градус жылыға дейін төмендейді. Қыркүйектің 20-сынан кейін ауа температурасы күндіз плюс 15-20, түнде 7-12 градус болады. Ал 10 күндіктің соңына қарай түнде 0 градусқа дейін жетеді деп күтілуде. Жауын шашын айлық мөлшер шамасында, кей жерлерде мөлшерден көп болады. Қалыпты мөлшерлері 25-34 миллиметр. Бірінші 10 күндіктің екінші жартысында, екінші 10 күндіктің ортасында солтүстік батыс бағытына соққан жел 15-20 метр секундқа дейін күшейеді. Нөсер жауын желдің ұйытқуымен қар күтілуде. Теріскейліктерді қауырт желіден жиі келіп тұратын СМС хабарламалармен таңғалдыра алмайсың. Себебі күніне мың құбылатын ауа райына Аққайыңдар өлкесі тұрғындарының еті әбден үйренген. Тіпті маусым мен тамыз айының жаңбырлы әрі суық болғаны солтүстік қазақстандықтар үшін үйреншікті дүние. Енді жерлестеріміздің бар үміті қыркүйек айында. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.